Ақтөбелік Ұлмекен Сәрсенова елбасының үкімет отырысында сөйлеген сөзін тыңдап, қызу қолдап отыр. Жалақы кезең-кезеңмен өссе, балалардың табыс көзде молая түсетініне сенімді. Оның үстіне өзінің зейнетақысына 10% қосылмақшы. Әр тиынның қадірін білген қария кішкентай Даниярды қазақша күреске беремін деп шешіп те қойған. Зейнетақының өскеніне мен қуанып отырмын. Кішкентайда болса біз пенсионерлерге, зейнеткерлерге көмек. Мына қосылған ақшаға мен немерелеріме бірнәрсе алып беремін. Олар оған қуанып қалады. Олардың қуанғаны маған бақыт емес.